Кыргызстанның 50 жылға жуық тарихы бар өнер ошағына Қазақстан суретші графиктерінің ішінен ең алғаш жеке көрмесін алып келген Батухан Баймен. Бүгінде көптеген ашылған экспозицияларда бейнелеу өнеріндегі классикалық әдісте орындалған графикалық туындыларды кездестіру өте қиын. Бұл көрменің ерекшелігі сол, дәстүрге айналған еңбектерден басқа ойға ой қосатын картиналар басым. Ал оны тамашалауға келгендердің қатарында әлемге аты әйгілі түркітанушылар және көрші елдің экс-мәдениет министрі де болды. Өнертанушылардың айтуынша, мұндай мазмұндағы туындылар олардың классикалық графикада орындалуы бейнелеу өнерінің тарихында айтулы сәт. Батухан Баймен жаңағы дәстүрлі біздің үлкен жоғары деңгейдегі графиктердің соның туын алып келе жатыр. Мәселе сонда болды. Бұндай мастерлер аз. Тұрмыш менің айлымнан басталады дейді. Асманға кеткен жол менің айлымнан басталады деген қырғыз-қазақтың ортасында сөз бар. Ошонда қандай соның суреттерді тартқан? Мен ойлаймын, біздің елдің ішінде бұл чоң азыр естелікке қалдырып кете тұрған суретшінің еңбектері болды. Көрмеге автордың 100-ге жуық туындысы қойылған. Экспозицияда суретші шығармашылығын кезеңдер бойынша топтастырыпты. Оның негізгі бөлігі көшпенділер ойындарына арналған серия болды. Ұлттық ойындардың әрбірін суреттеумен қатар полотнода сақтардың аңыз стиліндегі элементтері де қамтылған. Бұл ұлттық ойындардың тарихы тереңде жатқандығының белгісі дейді суретшінің өзі. 2016 жылы ұлттық қырғыз мемлекетінің президенті Атамбаевтың бұйрығымен тарих және мәдениет жылы деп белгіленген жыл биыл. Оның үстіне мынау біздің бауырлас елмен біздің қазақ елінің арасындағы тәуелсіздігіне 25 жыл болып отыр. Бұл өте үлкен айтулы мереке. Оның үстіне кеше күні ғана мына қырғыз елі бауырлас елдер мына көшпенділер ойынының екінші фестивалін өткізді. Осының бәрін аяғына салып келген кезде осымен осы көрмені жүрде өткізуге түрткі болып отыр. Көрме 25-ші қыркүйекке дейін ашық. Дәл осы ерекше шара барысында суретші Батухан Баймен құрылғанына 20 жыл болған Халықаралық суретшілер одағы конфедерациясы дипломының алғашқы қазақстандық иегері атанды. Асқар Сатбаев, Дилшат Адашев, Қырғызстаннан арнайы Отырар телеарнасының жаңалықтары үшін.